Ақтөбе облысында Кеңқияқ ауылының келбетін көркейтіп, әлеуметтік нысандар мен инфрақұрылымын жетілдіруге баса көңіл бөлініп отыр. Мұндай шешім жергілікті тұрғындардың өңір басшысымен кездесуінде айтқан өтінішінен кейін қолға алынды. Себебі мұнайлы өлкеде орналасса да, елді мекеннің жағдайына тиісті деңгейде назар аударылмапты. Енді ауылда бірқатар ескі ғимараттар жөнделіп, жаңа бассейн, дене шынықтыру кешені, жолдар салынбақ. Ауқымды жұмыстарды жедел әрі сапалы атқару үшін бюджеттен басқа демеушілерді де қаражатты тартылмақ. 6000-нан астам тұрғыны бар Кеңқияқ ауылын көркейту, елді мекенге баратын Покровка, Темір, Кеңқияқ, Ембі тас жолын жөндеумен басталды. Қазір ұзындығы 175 шақырым болатын облыстық маңыздағы көлік дәлізінің 111 шақырымы жаңартылып жатыр. Қазынадан 3 миллиард теңге қарастырылған жобаны іске асыру күзге дейін толық аяқталады. Жол өзін мерзімін толығымен өтеді. Уақытында осы жолды сақталу үшін осындай шешімге қабылдап, бүгінгі күнге біздер жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жол салу ауыл ішінде де қарқынды жүріп жатыр. Бұдан өзге тұрғын үйлер қорын жаңғырту үшін таяу күндері 11 көпқабатты ғимараттың шатыры мен қасбетін жаңарту жұмысы басталады. Тағы 10-нан астам үйдің ауласын абаттандыру қатары жүреді. Ауылдағы жалғыз мектептің де жағдайына ерекше көңіл бөлініп отыр. Тозған едендер мен тесілген кәріз құбырлары жуық арада ауыстырылады. Ал білім ұясына қатынап оқитын 50 бала үшін жаңа автобус сыйға тартылды. 14 жолды осы жерде салатын боламыз. Сонымен қатар ФОК. 10-ты жасап береміз. Бюджеттен тыс қаражаттың көздерімен қазір қарастыратын боламыз. Сондықтан осы келгенге байланысты осындай мәселенің бәрін нақты істермен шешеміз. Мұндай ауқымды істің басталып қарқын алғанына тұрғындар дәні риза. Себебі мұнайлы өлкеде тұрса да көркі кетіп құлдырап бара жатқан ауылдың негізгі мәселелерін 10 күн бұрын ғана облыс әкімімен өткен кездесуде көтерген еді. Біздің Кеңқияқ ауылында үлкен өзгеріс болып тұр. Үлкен қаражат тартып тұрғаны мен көзім жетіп тұр. Ауылдағы полиция бөлімінің техникалық паркі де жаңартылып, ғимараты мен жатақханасы жөнделеді. Сондай-ақ елді мекенде спорт нысандары да көбейеді. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе облысы, Хабар 24.